Отырған қыз орнын табады. Оқитын салтанат. Мамыр айы мектеп бітірушілердің қайта табысатын кезі. Жылдар бірінен соң бірі өтіп, 5, 10, 15 жылдық кездесулер дәстүрге айналған. Биыл Заринаға мектеп бітіргеніне 20 жыл толыпты. 20 жылдық кездесу туралы хабарды естігенде, оның іші бір түрлі болып кетті. Сырт көзге сабырлы көрінгенімен, ішкі әлемі аласапыран еді. Сыныптастарының көбі отбасылы, балалы, шағалы. Ал өзше, ол ұзақ уақыт бойы бармауға сылтау іздеді. Бірақ сыныптастары да қоймады, қайта-қайта шақыра берді. Ақыры балалық шақты сағынып, өз-өзін көндіріп кездесуге баруға шешім қабылдады. Кездесу күні келгенде бәрі әдеттегідей басталды. Мектеп кезі еске алынып, күлкі, әңгіме, өткен күндер қайта тірілгендей болды. Бірақ уақыт өте келе әңгіменің бағыты өзгерді. Кімнің қанша баласы бар, кімнің тұрмысы қалай, кім бақытты, бәрі ашық айтылмаса да көзқарастан сезіліп тұрды. Зарина сырттай күліп отырғанымен, ішінен бір нәрсе үзіліп бара жатқандай күй кешті. Үйге келгенде ол тыныштық таппады. Түн ұзақ болды. Ойы сан-саққа жүгірді. Сыныптастарының өмірі көз алдынан қайта-қайта келе берді. Өзін өзгелермен салыстырып, ішін жегідей жеді. Түні көзіле алмады. Сол кеште болған әңгіме, сөздер, бәрі миында қайта-қайта айналып жатыр. Сәбиттің келіншегі әдемі екен, 4 баласы бар. Жайнаның жолы болыпты, күйеуі сондай жақсы адам екен деп әрбір сыныптасын ой елегінен қайтып өткізіп шықты. Үйдің іші тым-тырыс, өзі де елегезіп, ар-бер дөңбекшіп, болмаған соң қайта тұрды. Теледидарды қосып, кішкене жаңалық көрейін деп отырды. Қанша теледидарды қосса да, ойының бәрі басқада. Осылай қашанғы жүрер екенмін, жасым болса келді. Енді кімге тұрмысқа шығар екенмін, өзіммен қатарлар үйленіп те кетті. Бойдақтарды таппасым анық. Не де болса бұрын үйленіп ажырасқан, болмаса әйелі қайтқан жігіт болса да шығуым керек. Бала босануым керек. Уақытым өтіп жатыр. Бірақ қайдан табамын? Күндіз түні жұмыстан қолым тимейді. Кешке бірге шығатын құрбыларым да жоқ. Барлығы тұрмыста. Бетімнің әрі де кетіп жатыр. Бұрын неге ертерек шығып кетпедім екен? Барлығына өзім кінәлімін. Ешқайсысын менсінбедім. Біреуін жүргізуші, біреуін қарапайым жұмысы деп жүрдім. Енді не дейін? Өзім ғой кінәлі деп, өзін де арасында жазғырып отыр. Көз алдында сыныптас қыздары, бәрі балалы шағалы. Күйеулері бар бақытты. Зарина үшін өзі ғана бақытсыз сияқты. Зарина ауруханада дәрігер болып жұмыс жасайды. Жасы 37-де. Тұрмыс құрмаған, жұмыс істеп жүріп, өз уақытын өткізіп алды. Жас кезінде жігіттер болмады емес, болды. Біреумен сөзі жараспады, біреумен мінезі жараспады. Әйтеуір таныстықтар ұзаққа бармайтын. Бір жағынан Зарина өзі дәрігер болған соң қарапайым, орта буындарды менсінбей жүрді. Сол мінезінде Заринаға көп адам жолай бермейтін. Көпшілігі бұны көкірек деп ойлады. Басында өзіме лайықты біреу кездесер деп жүрген Зарина қалай 38-ге келіп қалғанын білмей отыр. Уақыт жылмырап өтіп жатыр. Барлығы қашан тұрмыс құрасың деуден шаршады. Қазір айтпайды да. Жаны ашығандар саған ешкім күлмейді. Үйде отырып болса да өзің үшін босанып ал. Қартайғанда жалғыз өзің қалып қаларсың дейді. Кейбіреулер отырып қалған қыз кімге тиер? Ажырасқан біреуге тиеді де дейтін болған. Соңғы уақытта бір-екі ер азаматпен танысты. Бірақ еш көңілі қаламайтын. Қанша өзін қинап тұрмысқа шығып кетсем бе екен дейді. Бірақ бір нәрсе кері қайтарып тұрады. Әлі де үміт үзілмей отырғандай. Мүмкін өзіме лайықты жігіт кездесіп қалар деп танысқан ер азаматтарға ниет білдірмеді. Қазіргі Заринаның барлық ойлайтын мәселесі осы. Жатса да, тұрса да осы оймен жүр. Әр нәрсені бір ойлап, тағы да сол оймен ұйқыға кетті. Таңертең ерте оянып, жұмысына барды. Күндікпен жұмыс жасап, кешкісін жұмыстан қайтып жатқаны сол. Бас дәрігер келіп, ертең бір қағазды дайындап қоюын сұрады. Амал жоқтан қағазын дайындап, жұмыстан тағы кешігіп шықты. Жолдан такси тоқтатпақшы болып қолын көтерді. Ешкім тоқтай қоймады. Жарты сағат көлемі болған әлі тұр. Енді не істеймін деп тұрған. Қасынан бір жеңіл мәшіне тоқтай кетті. Қуанып кеткен Зарина. Сәлеметсіз бе? Мені үйге жеткізіп салыңызшы, өтініш деп қиылып тұр. Отырыңыз, апарып тастайын деді. Зарина дереу машинаға отырып алды. Сізге рахмет, не істерімді білмей тұр едім. Мұндай түн уақытында жайша жүрсіз бе?
Жұмыстан кеш шықтым, бір шаруаларыммен. Жолдасыңыз күтіп қалған болар. Жоға, күтіп отырған ешкім жоқ. Неге? Себебі жұмыс істеп жүріп тұрмыс құрмадым. Өзіңіз таксистсіз бе? Жоқ, мені де күтіп отырған ешкім жоқ. Сондықтан жұмыстан шығып қаланы бір аралап жүрген едім. Сізді көріп апарып салайын деп ойладым. Үлкен рахмет сізге. Шамалы үнсіздіктен соң, менің есімім Ермек. Үнсіз отырғанша таныса отырайық деді. Я, дұрыс айтасыз. Менің есімім Зарина. Танысқаныма қуаныштымын. Мен де. Екеуі үйіне жеткенше танысып барды. Қайда жұмыс істейтінін барлығын сұрап білісті. Ермек қарапайым күзетші болып жұмыс жасайды екен. Осы уақытқа дейін үйленбеген. Заринадан 2 жас кіші болып шықты. Бойдақ екенін білгенде Зарина қуанып кеткендей болды. Бірақ жасы кіші болғанға қайта өзін басты. Менен кіші жігіт мені не қылар дейсің? Жастарға қарайды ғой деді. Үйіне жеткізіп салып Ермек ешқандай ақшасын алмай қайта кетті. Зарина да Ермектің бұл қылығына тәнті болды. Нағыз ер азамат екен деді. Сөзі де түзу. Заринаның бұрынғы мінезі жоқ, басылған. Бұрын адамды қызметіне қарап араласатын. Қазір Ермекті қарапайым, күзетші екен деп отырған жоқ. Тек әңгімесі жарасып, жақсы көңіл күймен қайтқанына қуанышты болып отыр. Бүгін көңілі тынышталып, жақсы оймен ұйықтады. Күнделікті жұмысына барып келіп қайтадан бір сарынды күн өте берді. Алғашында Ермекті ойлап жүруші еді, кейін өз-өзін қолға алды. Ермек менен кіші, мені не қылсын? Өзінің сөз жарастырған қызы бар шығар. Оны ойлауды қой деп өзіне тосқауыл қойып, тек жұмысымен алданып тағы жүрді. Бүгінде жұмысына беріліп отырғаны, біреу келіп алдына жайғасты. Айта беріңіз деп қараған сол. Алдында Ермек отыр. Өз көзіне өзі сенбей, Ермекті келді деп мүлдем ойламаған жоқ. Мұнда қайдан жүрсің деді көзі бақырайып. Жымиып күліп, саған келдім. Таңырқап бір жағынан қуана қарап отырған Заринаның іші алай-дүлей қуаныш кернеп отыр. Үзілген үміті қайта жалғанғандай, онысын білдірмеуге тырысып бақты. Бірақ бәрі көзінен көрініп ақ тұр. Екеуі кішкене сөйлесіп, қалған әңгімені кешкісін жалғастыратын болып шешті. Өйткені Заринаның жұмысы бар еді. Ермек жұмыстан кейін күтіп алатын болып келісті. Заринаның жүрегін қуаныш кернеп, айналасының бәріне мейірімін шашып жүргендей болды. Кештің де қалай тез болғанын байқалмай қалды. Кешкісін жұмыстан шыққанын сол Ермек күтіп алды. Екеуі мейрамханаға барып, одан қаланы аралап ұзақ жүрді. Біраз әңгімелерін айтып, өздерінің өмірі туралы сыр шертісті. Зарина расында да бақытты еді. Бойдақ жігіттен күдерін үзген Зарина өзінде осындай жағдай болады деген ой келмеді де. Өзін тек ажырасқан, баласы бар ер азаматтың қасында елестетуші еді. Болып жатқан жағдай түсі секілді болып тұр. Барлық ілтипатын көрсетіп, Ермек тағы да үйіне жеткізіп салды. Бұл жолы телефон номермен алмасты. Ермек күнде хабарласып тұратын болды. Хабарласпай қалса, уайымға салынып, Зарина өзі де жағдайын біліп жүрді. Екеуінің бір-біріне деген сезімі бары анық. Ермек нық қадамға барып, 2 жарты бір бүтін болайықшы. Екеуіміз де аз жасқа келмедік. Уақытты созбайық, үйленейік деп ұсыныс жасады. Заринаның күтіп жүргені де осы, қуанғаннан жылап та жіберді. Көп ұзамай барлық жөн жоралғы жасалынып, Зарина тұрмыс құрды. Екеуі де бақытты. Енді тек босанып алсам, Ермекке перзент сыйласам деген арман ғана болды. Ол арманы да алыс емес екен. Зарина көп ұзамай жүкті болды. Ермек пен Зарина қатты туғанды. Бірақ көтерген баласы 5 айында түсіп қалды. Емделіп, қайта көтерді. Ол баласы да әжептәуір ай болғанда, онысы тағы түсті. Өзі дәрігер болса да, еш аман есен босанудың жолын білмеді. Тағы көтерді. Бала түспес үшін барлық нәрсені жасады. Көтергеннен ауруханадан шықпады. Бірақ қанша күтінгенмен бұл баласы да 7 айында ерте босанып қойды. Бірақ қуаныштары ұзаққа бармай тағы шетінеп кетті. Әбден күдерін үзген Зарина ешкіммен сөйлескісі келмеді. Тек өз-өзін кінәлі етіп, іштей тынып жылай берді. Осынша уақытта бақытқа жеттім бе деп едім, әлі де жылайтын күнім аз емес екен. Ермекке бір перзент сыйлай алмадым ау. Енді не болар екен? Тумасам мені не қылады, тастап кетеді. Жас келіншек алады ғой. Не істеймін мен? Тағы өзім ғана қаламын ба деп жылаумен болды. Заринаның көз жасын көрді ме, қиналып жатқанын сезді ме, ауруханада жатқан жерінен бір дәрігер алып жүріп келді. Саған айтар маңызды әңгімем бар. Мен тыңда. Қазір ғана бір жас қыз босанды.
некесіз бала. Жігіт қызға үйленбей отыр екен. Бұл қыз енді өз перзентінен бас тартып отыр. Өзі жас, оқитын қыз. Үйіне апарса қабылдамайды. Сондықтан осында тастап отыр. Мүмкін сен бауырыңа басарсың, сонда артынан еретін шығар деді. Қуанып кеткен Зарина Ермекпен ақылдасып, хабарын айтатын болды. Ермекке хабарласып, мән-жайды түсіндіріп айтқан еді. Ол да қуана-қуана келсе кетті. 2 күннен кейін Ермек пен Зарина қыздармен бірге перзентханадан шықты. Зарина кішкентай Әлдиді өзінің қызындай көріп, омырауымен ана сүтін берді. Үйлеріне қуаныш еніп, жүздері бал-бұл жайнап, қыздары қуаныш әкелгендей болды. Қыздарының әрбір қылығын қызықтап өсіре берді. Қыздары бір жасқа толғанда Зарина көтерді. Бұл жолы аман-есен қыз босанып алды. Оның артынан тағы ұл босанды. Қазіргі уақытта Ермек пен Зарина бақытты отбасы. 3 баланың ата-анасы. Бірінші қызын өз қызындай көреді. Туғандікі емес, баққандікі деген рас-ау. Үлкен қыз өзінен айнымай өсіп келеді. Қазір мектепке барып жүр. Заринаның өзіңгі бұрынғы жұмысына қайта шықты. Ал Ермек басқа бір мекеме қызметіне ауыстырды. Үлкен жер үй алып, сонда тұрып жатыр. Бақыт кеш болса да келеді екен. Ең бастысы, жүрегіміз үмітін үзбеуі керек. Соңына дейін тыңдағаныңызға рахмет. Әңгіме ұнаса, пікір қалдырып, лүпіл басып, достарыңызбен бөлісіп кетіңіз.